Сәлем достар, бүгін біз шоколадты карамель тортын жасаймыз. Ол үшін бізге керекті заттар: ұн, қант, жылы сүт, какао, сары май, жұмыртқа және қопсытқыш, яғни разрыхлитель. Ең алдымен біз ұнды, қопсытқышты, какаоны жақсылап сетадан өткізіп араластырып аламыз. Міндетті түрде сетадан өткізе отырып араластыруымыз керек. Ұнымызды дайындап қойып, біз енді қантты бөлме температурасындағы сары майды араластырамыз. Жұмыртқаны құя отырып, бір келкі болғанша миксерлейміз. Жылы сүтімізді қосамыз, тағы да біраз миксерлейміз. Ұнымызды аз-аздан сала отырып миксерлейміз. Барлығы бір келкі болғанша жақсылап миксерлеп, енді біз пергаментный қағазымызға 3 бөлікке бөліп саламыз. Бір келкі қап жағып, осыны 160 градуста қызып тұрған пешке 10-15 минутқа пісіріп аламыз. Піскенін таяқшамен білуімізге болады. Қорждарымызды пісіріп алдық. Енді біраз салқындатып аламыз да, осыны пищевой пленкаға орап, холодильникке қойып қоямыз. Енді біз карамельді дайындап аламыз. Ол үшін отқа қантымызды ерітіп, қоңыр болғанша араластырып тұрамыз. Түбі күйіп жабысып қалмау үшін жиі араластырып отырамыз. Сливкемізді де жылытып аламыз да, еріген қанттың үстіне құямыз. Араластырған кезде бірден тез-тез араластырып жіберуіміз керек. Ішіндегі қалған қоюларын жақсылап ерітіп, бір келкі болғанша араластырамыз. Осы карамелімізді сетадан өткізіп алуымызға да болады. Карамельді суытып қоямыз, бетіне осындай пищевая пленканы жауып, салқын жерге қоямыз. Холодильникке қойсақ та болады. Енді осындай миндалімізді кішкене духовкаға салып, одан кейін бірнеше бөліктерге бөліп тураймыз. Оның орнына үйде қандай кез келген жаңғақ бар қосуға болады. Өте ұсақ болып кетпеу керек.
жаңғақтарымызды дайындап қойдық. Бұны қазір карамельмен бірге салатын боламыз. Енді біз крем дайындауға кірісеміз. Ол үшін творожный сырға сахарный пудраны қосып миксерлейміз. Творожный сыр, сливки барлығы бізде холодильникте тұру керек. Сонда креміміз жақсы шығады. Жақсылап араластырамыз. Одан кейін сливкиді құямыз. Тағы да араластырамыз креміміз дайын болғанша. Енді тортымызды жинаймыз. Салқын қоржықтарымызды шығарып, бір өлшемге келтіріп кесеміз. Дайын болған креміміз бен карамелімізді кондитерлік мешогына салып дайындаймыз. Енді тортымызды жинауға кірісеміз. Видеодағыдай кремімізді торттың сыртына бортик жасап қалыңырақ қып жағамыз. Себебі карамеліміз ағып кетпеу керек. Оның үстіне жаңғағымызды себеміз. Ең үстіңгі бетіне кремімізді қалыңдау жағып, тортымызды қалауымызша сәндейміз.
тортымыз өте жұмсақ әрі дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Асымыз дәмді болсын.